Серик Жуманхарин алдымен облыстағы биооперейшн крахмал зауытының жұмысын көрді. Астықты терең өңдеу барысында зауыт бидай глютені, крахмал, клейковина, биоэтанол сияқты жоғары технологиялық өнімдер шығарады. Сонымен қатар, кәсіпорын республикадағы клейковина мен крахмалдың, ал тәуелсіз мемлекеттер достастығы бойынша биоэтанолдың жалғыз өндірушісі болып табылады. Перерабатывать 660 тонн в сутки. Ермен кешені тәулігіне 660 тонна өнім өңдеуге қауқарлы. Әзірге біз күніне 500 тонна өңдеп жатырмыз. Биыл біз CO2 зауытын аштық. CO2-ден сұйылған газ аламыз. Тайынша ауданында премьер-министрдің орынбасары ветеринариялық зертхананың қызметімен де танысты. Кәсіпорынның негізгі жұмысы тұрақты диагностикалық зерттеулер жүргізу арқылы халықты жануарлар мен адамдарға ортақ аурулардан сақтауға бағытталған. Сауда және интеграция министрі Аққайын аудандағы Северный Бройлер жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне де барды. 5000 тонна ет өндіретін Северный Бройлер фабрикасы облыстың құс етіне деген сұранысын 50%-ға дейін қамтамасыз етеді. Сонымен қатар, бұл негізінен 170-ке жуық адамда жұмыспен қамтып отырған ауылдық округтегі алғашқы ірі инвестициялық жоба. Специалистов мы привлекли с юга, то есть основных специалистов, а здесь уже мы обучили птицеводов, обучаем уже. Біздің фермаға қажетті негізгі мамандар оңтүстіктен келген. Ал құс өсірушілерді өзіміз оқыттық, үйреттік. Кәсіпорында маман тапшылығы жоқ. Керек болса басқа да тұрғындарды өзіміз оқытып, жұмыспен қамтамасыз етеміз. Аққайын ауданы Ленин ауылындағы тауарлы сүт фермасы да қарқынды жұмыс істеуде. Заманауи технологиялар арқылы кәсіпорын сапалы сүт өнімдерін шығаруда. Аталмыш кешен 1000 бас сиырға шақталған. Даярок 8 человек. Кешенде 8 сауыншы бар. Бір сауыншының жұмыс уақыты 6 сағат. Аптасына 5 күн жұмыс істейді. Жалақылары 235 мың теңгені құрайды. Қазақстан Республикасы сауда және интеграция министрі өңір диқандарымен де кездесті. Шыйын барысында шаруалардың өзекті сұрақтарын тыңдап, ауыл шаруашылығын дамыту мәселелерін талқылады. Потенциал большой. Солтүстік Қазақстан облысы әлеуеті жоғары өңір, сол себепті де сүт өнімдерін шығаруды арттырса ешкімге зиян келмейді. Егер тәжірибелі кәсіпкерлер сүт өнімін өндіруден кәсіпорын ашамын десе, біз барынша қолдау көрсетуге дайынбыз. Облыста тағы басқа да кешендер салынып, жобалар жүзеге асырылуы керек. Серік Жұманғарин Қызылжар өңіріндегі бірқатар кәсіпорын мен сүт тауарлы фермаларын аралап, жұмыс барысымен танысты.